لا تدعوا على أنفسكم ولا تدعوا على أولادكم ولا تدعوا على أموالكم لا توافقوا من الله ساعة يسأل فيها عطاء فيستجيب لكم. Peygamber tıyı salgan amallar var. Oşol Peygamberimiz aleyhisselam tıyı salgan amalların katarında لا تدعوا على أنفسكم hiç kaçan özün örgü karşı dua kılmağla. Men kurup kalayın, men ölüp keteyin, men jarvay kalayın деген сияқты өзіңе қарғыш айтқан дуаларды қылба дейді пайғамбар тыйы салған. Екінші, еш қашан бала шақаңа қарғыш айтқан дуаларды қылба дейді. Сен өліп кет, сен қара жерге кір, арам өлгір деген бізде бір жаман бір сөздер бар. Ұшуға ұқшаған өзіңе де дуа қылба, бала шақаң адамындай дуаларды қылба дейді. Мал мүлкіңе де дуа қылба дейді. Маған ұшындай дүниенің не керегі бар, жерге кіріп кетсін мұндай дүние, мұндай байлықтың керегі жоқ, андай мұндай деген сияқты құдайым берген рызқыңа өзің түкірбе дейді. Пайғамбар тыйы салып атады. Анткені кейбір ұшырлар болады, ошол ұшырда Алла тағала дұғаларды қабыл қылып қояды. Қоқыс сен ошонте өзіңді өзің қарғап атқанда, же өзіңдің балаңды қарғап атқанда, же өзіңе беріп қойған рызқы қылып беріп қойған тамташ, байлық, мал мүлкіңді өзің қарғап атсаң, ошол учурда дуа кабыл болгон учурга туш келип калган болчу болсо анда өшөрүң өзүңө. Өзүңө өзүң кылдың. Кудайдын берген нематын кабыл кылбадың, сен тетирисин кааладың, кудайым берип койду. Ошондуктан эч качан адам баласы өзүнө, баласына, мал мүлкүнө каршы дуа кылбаш керек.